әлемді қуырып тұрған үндеттен аман қалудың жалғы жолы вакцина салдыру мәдениет және қоғам қайраткерлері ел орда тұрғындарын екпе алуға шақырды қазір қалада күніне орта есеппен 6 мың вакцина салынады осы күнге дейін жүз тоқсан жуық адам екпенің екі бірдей дозасын қабылда үлгерген індет індетіп барады былтыр жаздағы жағдайдан қорқып едік бірақ биыл одан бетер ушығып жатқандай көрінеді күн сайын ондаған адамның бақилық болғанын біліп жатырмыз індеттің ілмегінен қазір вакцина ғана құтқарады мұны мамандар сеніммен айтып отыр адамның ғұмырын әрмен қарай жалғаудың бірден бір жолы ол осы вакцинаны қабылдау мен өзім қабылдадым себебі менің бірақ өзімнің ұстанымым бар мен әрмен қарай өмір сүргім келеді мен өз замандастарымды отандастарымды вакцина қабылдауға шақырамын дүниенің жарығы иненің жасуына тығылғанын көпшілік біліп қалды сондықтан екпе салдырып жатыр Ел ордада күніне орта есеппен алты мың адам вакцина алады солардың арасында өнерде жүрген жандар да бар олар екпе егіп қана мына қасіреттен құтыламыз дейді өзіңіздің денсаулығыңыз және ата аналарыңыз туған туысқандарыңыз үшін өте қажет мен өзім вакцинация салдырдым жақын арада сол үшін қорықпай вакцинация салдырыңыздар дендеп бара жатқан дертке тек вакцина ғана тосқауыл болады қарсы тұратын жалғыз қару осы болып тұр жауыр болған сөз шығар бірақ анығы сол бас қалада осы күнге дейін үш жүз адам екпенің алғашқы компонентін алып үлгерген екі бірдей дозасын жүз тоқсан алты адам салдырыпты дастан сейілханұлы болат абдуллин хабар жиырма